Ауғанстан астанасы Кабулда АҚШ пен НАТО-ның Ауғанстандағы соғыс миссиясының аяқталу рәсімі өтті. НАТО-ның әскери базасының аумағында мемлекеттік тулар түсірілді. Шараға қатысқан америкалық генерал Джон Кэмпбеллдің айтуынша, келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, құрамында 13 мың жасағы бар Resolute Support деп аталатын жаңа әскери операция басталатын болады. Шараның басты мақсаты жергілікті армия мен полиция қызметкерлерін қауіпсіздікті қамтамасыз етуге үйрету. Ал 2016 жылдың соңында Ауғанстанда АҚШ-тың бірде бір жауынгері қалмауы тиіс.